Бүкіл елді дүрліктірген Ақтөбедегі ланкестік оқиғаға бір жыл толды. Былтыр 5-ші маусымда 20-дан астам ланкес Паллада, Пантера қару-жарақ дүкендеріне шабуыл жасап, қару-жарақтарды иемденіп, кейін нөмір 66-та 25-ші әскери бөлімге басып кірген болатын. Ланкестердің қолынан 8 адам қаза тапты. Оның 5-і азаматтық тұлға. Арнайы операциялар нәтижесінде 9 қылмыскер ұсталып, 18-і өлтірілді. Арнайы операцияны Ұлттық қауіпсіздік комитеті мен полиция бірлесе жүргізді. Маусымда қырғынға күдікті 29 адам ұсталды. Қақтығысқа тікелей қатысқан 9 қылмыскердің 7-і өмір бойына бас бостандықтарынан айырылды. Өзгелері түрлі мерзімдерге сотталды. Ланкестікке бір жыл толған күні шабуыл жасалған Паллада, Пантера қару-жарақ дүкендері жабылды. Өткен сенбі күні Марат Оспанов көшесінің бойында орналасқан нөмірі 52-ші үйдің артынан 29 жастағы ер адамның мәйіті табылды. Марқұмның денесіне зорлық-зомбылық іздері қалған. Қос күдіктінің суреті мен есімі жазылған ақпарат әлеуметтік желі арқылы таралып жатыр. Біреуі 27 жастағы хромтаулық, екіншісі 21 жастағы атыраулық. Облыстық ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің жетекшісі Нұргүл Қонақбаеваның айтуынша, қазір осы оқиға бойынша қылмыстық іс қозғалды. Күдіктілер іздестіріліп жатыр. Толық мәлімет тергеу аяқталған соң жарияланбақ. Атамекен Ұлттық кәсіпкерлер палатасы жанынан биыл сервиска сараптау және сертификаттау орталығы құрылды. Орталықтың мақсаты колледж бітірушілердің білімі мен білігін анықтау. Орталықтың қаладағы өкілдері алғаш болып Ақтөбе техникалық колледжінің түлектерін тексерді. 100 сұраққа мүдірмей жауап берген түлек жұмыспен қамтылмақ. Сынаққа қаладағы 2 мекеменің өкілі келді. Әрқайсысында жас маманға бір жұмыс орнынан бар. Бүгінгі келіп отырған мақсаттарымыз Ақтөбе техникалық колледжінің оқушыларының мемлекеттік емтиханның жаңа председатель төрағасымын. Енді бүгінгі болып отырған емтиханның негізгі жаңалығы бұнда мысалға емтиханды өткізіп жатқандар сервиска жеке шағын серіктестігі немесе жаңағы жұмыс беруші өзінің алатын жұмысшылардың емтиханына қатысып отыр. Үздік тапсырған оқушыларды мысалы ішінен біздер таңдап аламыз. Неше адам таңдап аласыз? Бізде қазір ондай не жоқ, бірақ бір адам енді штатқа или молодежный практикаға болса да алуға нетеміз. Ақтөбеліктер рәміздер күнін атап өтті. Барлық ірі сауда үйлерінде Қазақстан әнұраны бір мезетте шырқалды. Облыстық әкімдік алдындағы алаңнан басталған мерекелік шаралар тұңғыш президент атындағы саябақта мемлекеттік рәміздер ел мерейі атты ауқымды концерттік бағдарламаға ұласты. Бұл күні аймағымызға еңбегі сіңген ардагерлерге құрмет көрсетіліп, мемлекеттік қызметке қабылданған жас мамандар салтанатты түрде ант қабылдады. Авто мото шеруге қатысушылар Қазақстан туын барлық орталық көшелермен алып жүрді. Ал өңірімізден шыққан әлем құрлық біріншіліктерінің жүлдегерлері көк туды көкте желбіретті. Елдің конституциясы мен заңдарын сақтауға, халқымызға адал да білікті қызмет етуге салтанатты түрде ант етеміз. Gold Steps фирмасының директоры Берік Есеновті тұтқында ұстау мерзімі 3 шілдеге дейін ұзартылды. Бұл туралы облыстық соттың баспасөз қызметі хабарлайды. Естеріңізге сала кетейік, Ақтөбеде сәуір айының басында ұйымдасқан қылмыстық топтың мүшелері ұсталды. Олар экономикалық контрабандамен айналысты, облыстың ішкі нарығына арналған сұйытылған газды Ресей мен Ауғанстанға аса ірі көлемде сатып, заңсыз тасымалдады деп айыпталып жатыр. Берік Есеновке қылмыстық топ құрамында экономикалық контрабандамен айналысты деген айып тағылған. Былтыр Ақтөбеде болған ланкестік шабуыл кезінде оққа ұшқан нөмірі 66-та 25-ші әскери бөлімінің сарбаздарын әріптестері туған туыстары еске алды. Шараға облыс әкімі Бердібек Сапарбаев пен Қазақстан Республикасы Ұлттық Ұлан бас қолбасшысының орынбасары генерал-майор Мұхаметқали Сатов та қатысты. Қайғылы оқиға кезінде мерт болған батырлардың ата-аналары да келді. Қарулы қақтығыс кезінде алғашқылардың бірі болып кеуделерін оққа тіккен майор Даниэль Майлыбаев, кіші сержант Бекжан Қалиев пен қатардағы жауынгер Досбол Сапар еді. Террорлық акттен кейін нөмірі 66-та 25-ші әскери бөлімінде тәртіп те бақылауда күшейтілді. Осы мына біздің ұлттық қолған отанды елді қорғауға дайынбыз. Дайынбыз. И қай жерде жүрсе де сіздер өз көріп отырсыз. Біздің сарбаздарымыз өз отанын ерлік көрсетіп қорғауға дайынбыз. Қазір біз осы мына жылда біз осы жерде өз іс-шараларымызды өткізіп жатырмыз. Әзірше жаңа көрдіңіз, контрольный пропускной пунктта біз осы мынау дағы да инженерлік біз сооружение дағы да жасап жатырмыз. Осы мынау күле заборды қазір біз көтереміз. Я заборды біз ана әделіп ана түнде күндіз әделіп сол приборлар сатып алдық. Оны қазір қоямыз. Сосын видеонаблюдение, вот сол приборларды қояйын деп отырмыз. Ол бір жағынан.
Абай даңғылының бойындағы гүлзар қайта жаңартылып жатыр. Нұр Отан партиясының ғимаратынан бастап, Қайменте романы кейіпкерлерінің ескерткішіне дейінгі аралыққа төселген кеспе тастар алынып тасталған. Жөндеуге жергілікті бюджеттен 130 миллион теңге қаржы бөлін. Құрылыс жұмыстарына Табыс Ақтөбе жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жауапты. Қайта жарақталатын жердің ұзындығы 999 метр, 20 мың шаршы метр жерге кеспе тас төселеді. Аллеяны абаттандыру жұмыстарына 5 мердігер мекеме жұмылдырылған. Мұнда балаларға арналған 2 ойын алаңы, спорттық жаттығулар жасайтын қос орын қарастырылған. 230 ағаш отырғызылмақ. Абай атындағы аллеяға соңғы рет күрделі жөндеу 2005 жылы жасалған. Бұрынғы кеспе тастар мен орындықтар жарық шамдарда жарамды, бірақ олардың бәрі Нұр Ақтөбе ауданына жөнелтіледі. Жаңа ауданның қажетіне жаратылады, ал гүлзарға жаңадан орнатылады. Ақтөбеде азаматтық қорғаныс күштерінің дайындығы тексеріліп жатыр. Астанадан келген комиссия құтқарушылардың техникасымен танысты. Барлық қызметтер Малбазар ауданындағы үлкен алаңға техникасы мен құрал-жабдығын әкеліп қойды. Халықты тасымалдау, азық-түлік, жанар-жағармай мен қамту бөлімдерінің де дайындығы тексерілді. Төтенше жағдай бола қалса, 4 қоймада азық-түлік сақтаулы тұр. Қаладағы 15 сүкеммен келісімшарт жасалған. Қажет кезде солар тамақпен қамтиды. Қоймада 20 литрлік 2000 құты ауыз су қоры бар. Ақтөбедегі азаматтық қорғаныс күштерінің дайындық деңгейі оқу-жаттығу жиындары аяқталған соң жария етіледі. Былтырғы 5-ші маусымдағы лаңкестіктен кейін Ақтөбеде бір жылдың ішінде 20 радикалды топтың көзі жойылған. Деструктивті діни ағымда жүрген 72 адам тұтқындалды. Адам зорлап құлдықта ұстаған, мешіт тонаған, осы секілді 30 қылмыс жасаған үшін 23 дәстүрлі емес діни ағым өкілі ұсталды. Олардан 6 қару, 1 граната, экстремистік мазмұндағы материалдар тәркіленген. Радикалды топтарды қаржыландырып отырған арналардың жолы кесілді. Көші-қон нөпірін бақылау күшейді. Лаңкестік жайлаған елдерден келген 199 адам кері қайтарылды. Терроризм жасағаны үшін халықаралық іздеуде жүрген Өзбекстан азаматшасы ұсталып елден шығарылды. Қару сататын дүкендер тәулік бойы күзетте. Выведено 4 наружных и 9 внутренних видеокамер всех 4 оружейных магазинах. Ішкі істер департаментінің жедел басқару орталығы инспекторлары 4 сыртқа 9 ішкі бейнекамера арқылы қару сататын 4 дүкеннің іші сыртын бақылап отыр. Қару тұрған стендтер темір тормен қоршалды. Сөрелерге қолдануға жарамайтын қарулар немесе олардың фотоүлгілері ғана қойылды. Облыс аумағында 100 заңсыз ойын бизнес анықталды. Прокурорлардың ықпалымен 34 нысан жабылды. Қазір заңды тіркеуден өткен 42 нысан бар. Олардан жылына 40 миллион теңгеге жуық салық түседі. Прокурорлардың айтуынша, өңірде заңсыз ойын бизнесі жайлап бара жатыр. Жаппай әкімшілік жауапкершілікке тартқан дұрыс болады. Ол уақытта біз заңсыз кәсіпті ақша табу құралынан айырамыз. Яғни ойын автоматтарын, айналымдағы ақшаларын тәркілей аламыз. Заңсыз ойын бизнесімен айналысушыларды қылмыстық жауапқа тарту өте қиын, әрі көп қаражатты қажет етеді. Олардың ізіне түсу мүмкін емес. Ұйымдасқан қылмыстық топтар арасында өздері ғана түсінетін құпия кодтармен сөйлеседі. Телефон нөмірлерін, мекенжайларын ауыстырып тұрады. Іздерін жақсы жасырады. Қала әкімі Ілияс Испанов 5 айлық жұмысын қорытындылады. Экономикалық және әлеуметтік салаларда даму тұрақты. Өндірілген ауыл шаруашылығы өнімдерінің көлемі артып келеді. Шаһар басшысы Батыс 2 ауданындағы үйлердің біріне Мұстафа Шоқайдың суретін салып, оны қайта өшіруге қатысты да жауап берді. Испановтың айтуынша, суретті салып болған соң бояуы жаңбыр суына ағып кеткен. Қала әкімі жолаушылар тасымалына жауапты мекемелерге қойылатын талап осы айдың соңынан бастап күшейтілетінін жеткізді. Билік қаладағы 2 тасымалдаушы компанияға бәсекелестер іздеп жатыр. Жуырда қалаға өзге өңірлерде қолданыста болған 40 автобус жеткізілмек. Ал көктемгі су тасқыны кезінде шаһар маңындағы 5 көпірді су шайып кеткен. 5 көпір суға кетті. 5 көпір судан бұзылды. Олардың қазір проекттары, жобалары, құрылыс жобалары жасалып жатыр. Ол үшін жергілікті бюджеттен ақша бөлінді құрылысы. Оған шамаменен 190 миллион. Ол экспертиза шықпай, мен нақты суманы айта алмаймын. Облыстардың барлығында да тура осындай жағдай. Оларда да тура экспертиза шығарып, соның экспертизаның ақшасы бөлінеді. Екіншіден, 5 көпірден басқа. Екіншіден, мынау үлкен сулардың ағыватқан нелердің, өзендердің түбін тазалау, арналарын тазалау, одан кейін жағаларын бекіту. Ол бойынша 2 проектінің үстінде жұмыс істеп жатыр. Біріншіден үлкен Електі тазалау, екіншіден Қарғалыны. Батыс аймағындағы әскери бөлімдердің оркестрлері әскери керней байқауында бақ сынады. Өнер додасы 66-та 55-ші әскери бөлімнің басты алаңында өтті. Байқауға Орал, Атырау, Ақтау мен Ақтөбе қаласынан 4 оркестр қатысты. Үздік оркестр Астанада 23-ші маусымда өтетін әскери керней республикалық байқауына жолдама алады. Онда Ресей мен Қытайдың белді ұжымдарымен бірге өнер көрсетеді. Біріншіден
Әрине, ол әуеннің музыканың сапасына. Ол өте қиын, қимылда жүріп, аяқтарын оңға солға алып жүргеннің өзінде музыканы ол сапасын бұзбай орындау кез келген музыканттың қолынан келмейтін нәрсе. Оны көптеген айлар бойы жаттықтыру арқылы шығатын нәрсе. Соған көп мән береміз. Қаламызда 43 мыңға жуық шағын және орта бизнес субъектісі тіркелген. Қазір олардың жұмыстарын жандандырып отырғандарының саны 40 мыңға жуықтайды. Алайда арасында талапқа сай еместер де бар. Бұл туралы қала әкімі Ілияс Испанов пен қалалық бөлім басшылары және облыстық кәсіпкерлер палатасы өкілдерінің кездесуінде айтылды. Биыл пайдаланылмаған 86 жер учаскесіне қатысты материал сотқа жіберілген. Оның 7-і мемлекетке қайтарылған. Жерді алып пайдаланбаған 20-дан астам адам жазаға тартылды. Кәсіп ашамын деген жанға шаһар басшысы барынша қолдау болады деп отыр. Кәсіпкерлердің өтініштері немесе қажеттіліктеріне орай облыстық кәсіпкерлер палатасы бизнес жүргізу үшін қала аумағынан жер ұсынады. Кейін ол жер учаскелерінің пайдалануға жарамды-жарамсыздығын қалалық әкімдік анықтайды. Өнімді өндеуге байланысты жер учаскесін алу. Ол да болса да біз үшін былай қарағанда кімге қандай жер керек? Қай жерде ойлары бар екен? Себебі қазіргі уақытта өздеріңіз мынау бұқаралық ақпарат құралдарынан естіп жатырсыздар. Бос тұрып, даже жеке меншікте болған жерлер болса да бос тұрса, біз оны қайтып мемлекетке алып жатырмыз. Егер даже келісім болса, біз егесіменен келісім шартқа қол қойдырып, бана арендаға сол біздің мемлекеттік бағамен арендаға алып беруге, болмаса бір-біріне келістіруге, қазақша айтқанда сол аралықта бітімгерлікке келтіруге де жолды тауып отырмыз, соған тетіктерін тауып отырмыз. Ақтөбе аймақтары арасында алғашқы болып Нұрлы жер бағдарламасы аясында несиеге салынатын баспана жөніндегі келісімге қол қойды. Батыс ауданында салынып жатқан 54 пәтерлік 9 қабатты үйдің құрылысы аяқталысымен 27 пәтерді Тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің іріктеуден өткен бақытты салымшылары әр шаршы метрін 140 мың теңгеден несиеге алады. Қазір қала аумағында бұдан басқа жер теліміне кезекте тұрғандарға арналған үйлер салынып жатыр. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі акционерлік қоғамы Ақтөбе бөлімшесі директорының айтуынша, бұл үйлерді қаржы мекемесі 5% несиемен бербек. Екі қабатты үйлерге өткен бір айда 500 өтініш түскен. Мысалы, ол бағасы бір шаршы метр 120 мың теңге. Ондай баға, мысалы, өз ақшаңызға салсаңыз, ол ақшаға түспейді. Екіншіден, оның беретін несиесі 5%-мен беріледі. Ондай несие, ондай процентная ставка Жилстрой Сбербанк арқылы беріледі. Сондықтан, мысалы, өз жеке өзім үй салам десеңіз, мысалы, ол мысалы уақыт бір жылдай, бір жарым жылдай салу керек. Екіншіден, мысалы, 10 миллионға емес, 10 миллионға сол кетеді. Екіншіден, мына үшіншіден 30%-ын бастапқы жарнадан төлейді, 5%-мен кредит беріледі. Енді пойыз жолаушылары 105 нөміріне хабарласып шағым түсіре алады. Мамыр айынан бері қолданысқа енгізілген қызметтің мақсаты жолаушылар пойыздарындағы қызмет көрсету сапасын жақсарту. Әр шағым бойынша нақты әрі жедел шаралар қолданылмақ. Мәселен, жолаушыларды билетсіз мінгізген және дөрекі сөйлеген жолсерік жұмыстан босатылуы мүмкін. Жолаушылар тасымалы акционерлік қоғамы батыс аймақтық филиалында 1560 жолсерік бар. Оның 478-і ақтөбелік. Жыл басынан бері батыс аймақтары бойынша жолсеріктердің жұмысына қатысты 8 шағым түскен. Жартысына сөгіс жарияланса, төртеуі жұмысынан босатылған. Физика-математикалық бағыттағы Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушылары қала әкімі Ілияс Испанов пен ауыл шаруашылығы коммуналдық сәулет құрылыс бөлімдерінің басшыларына өз жобаларын таныстырды. Зияткерлер 20-ға жуық идея ұсынып отыр. Қала билігі оларды жүзеге асыру жолдарын қарастырмақ. Ең қарапайымы облыстың электрондық картасы. Одан бөлек цистерналардағы мұнайдың мөлшерін анықтайтын мобильдік қосымша, жылу жарық өткізгіш, шыны бөтелкелерден жылыжай құрастыру, жел генераторы және күн сәулесінен қуат алатын батареялармен жабдықталған көше шамдары, аялдамалар, үнемді өрт сөндіргіш, бак энергия, биоәжетхана, экосаябақ, этноауыл, мүгедек балаларға арналған ойын-сауық алаңдарының жобалары бар. Бұл саябақта, яғни маңызды объекттердің бірі осы кеме болып табылады. Бұл кеме арнайы жел генераторы және де экскалатормен қамтамасыз етілген. Бұның пайдалы жақтары, біріншіден
мүгедек балалар көңілді уақытты өткізе алады. Және де бұл тек қана мүгедек балаларға ғана емес, 12 мүшесі сау балаларға да арналған объект. Үшіншіден бұл объектте, яғни жел генераторы бар, ол таза энергиямен қамтамасыз етеді, және де өте үнемді болып табылады. Бұл проектті осы біз 12-ші микрорайон жақтарда және номер 7-ші инклюзивті мектеп жақтарда жүзеге асыра аламыз. Мысалы, мүгедек балаларға арналған әткеншектер, осындай үстел ойындары, наяқта арнайы алаңдар бар, олар баскетбол, футбол ойнауға арналған. Олардың бүкіл мүгедек балаларға арнайы есептелген заттар. Балаларды қараусыз қалдырмаңыз. Қалалық жергілікті полиция қызметкерлерінің ұйымдастыруымен бала қауіпсіздігі атты шара өтті. Оған тәртіп сақшыларымен қоса мектеп мұғалімдері, күзет қызметкерлері қатысты. Шараның мақсаты кәмелетке толмағандар арасында қайғылы оқиғалардың алдын алу, қараусыз жүрген балалардың ата-анасына ескерту жасау. Мұндай шара енді әр жұма, сенбі мен жексенбі күндері каникул аяқталғанша ұйымдастырылып тұрмақ. Жергілікті полиция қызметі осы қоғамдық құрылымдармен және күзеттің қызметімен сонымен бірге осы біздің қала бойынша мектеп мұғалімдерімен бірігіп іс-шаралар өткізіп жатырмыз. Іс-шараның мақсаты яғни қоғамдық орын мен көшелердегі қылмыстардың алдын алу, болдырмау және құқық бұзушылықтарды анықтау. Сонымен қатар қазіргі таңда мына осы жазғы каникулға байланысты осы балалардың қауіпсіздігін сақтау мақсатында осы ата-аналар арасында жаңа түсіндіру жұмыстарын сонымен қатар олардың қауіпсіздігін жөнінде жұмыстар жүргіземіз. Қызылай қоғамының облыстық филиалы көктемгі су тасқында зардап шеккен отбасыларға қайырымдылық көмек көрсетті. 47 отбасы алдын ала жүргізілген сараптама нәтижесінде іріктелген. Барлығы 200 адам. Олар жағдайы төмен отбасылар, жетім балалар, мүгедек, жалғызілікті қарттар, көпбалалы жанұялар, жалғыз басты аналар санатынан. Төтенше жағдайларға арналған қордан 47 отбасының әрқайсысына төсек орын жабдықтары, азық-түлік қалтасы, ыдыс-аяқ, киім-кешек үлестірілді. Ең бірінші беріп отқанымыз мына көріп отырсыздар. Мына төсек орындар ішінде тіс щеткасы, қол жуатыны бар. Енді бәрін қосып, бұдан бөтен продукт беріп отырмыз. Бұл продуктқа кіріп отқаны енді еккелден күріш, шекер, гречневый каша дейміз. Бұдан бөтен шай. Яғни айтқанда әрбір адамға 8000-ның продуктысы, 6000-ның мына төсе жатты беріп отырмыз. Бізге көмекті Алматыдан да келді. Бір кәсіпкер өзінің атын айтпайды. Ана жерде қарап отырсаңдар, посуданы түсірдіңіздер мына посуда. Мына посуданы біз тек қана Қызылай қоғамына деп жіберіпті. Оны біз мына жақтан келе жатқан попутный машинадан алдық. Соны алып мінекей қазір берейін деп отырмыз. Онан бөтен енді әрине бізге де қолғабыс тигізген өте көп. Бұлар жағы мінекей мына дәрігерлер бар. Бұл кәдімгі мінекей медицина қызметкерлері. Сосын жаңа өзімізге көмек берген спонсорлар. Елде ардагерлер ұйымдарының құрылғанына 30 жыл. Облыстық ардагерлер ұйымы бұл датаны Нұр Отан партиясы филиалының ғимаратында атап өтті. 52 ардагерге орталық ардагерлер кеңесінің арнайы мерекелік медальдары мен дипломдары, облыс әкімінің алғыс хаттары тапсырылды. Бүгінде облыста 87972 ардагер тұрып жатыр. 92-сі Ұлы Отан соғысының ардагері, 7636 тыл еңбеккері. Жаңалықтарды сонымен қатар ғаламтордағы Рекатова.кз сайтынан оқып көруге болады.